тасқынан жиналған ағыл-тегіл су құрғақшылық қауіп төнген аймақтарға жіберілмейді. Салаға жауапты министр бүгін осылай деді. Қоймаларда 12,5 миллиард текше метр су жиналған екен. Оның көбі суармалы жерлерге жіберіледі. Кеше ғана Қазгидромет еліміздің 6 өңірінде құрғақшылық болады деп шаруаларды әбден шошытып қойған еді. Аптаның соңғы жұмыс күндегі парламент палаталарының бірлескен отырысында тағы бірнеше мәселе сөз болды. Санат Нұрбайдың сюжетінде толығырақ. Жұманың таңы бұл, мәжілістің алды мәре сәре. Парламент палаталарының бірлескен отырысына асыққан ел. Бүгінгі жиын бұрынғыдан өзгерірек десе де болады. Өйткені депутаттық корпустан бөлік, премьер-министрдің өзі бастап, үкімет мүшелері қостап толық құрамда қатысқалы жатыр. Парламент отырысындағы басты жаңалық баспана болды. Тасқыннан зардап шегіп, далада қалған ағайын қара күзге дейін үйлеріне кіріп, қоныс тойын тойлайтын сияқты. Бұл туралы премьер-министр Олжас Бектенов сенімді түрде уәде берді. На сегодня 3000. Бүгінде 3155 отбасы жаңа баспана алды. Түрлі өңірлерде 2000-нан астам үйдің құрылысы белсенді жүргізіліп жатыр. Жалпы тұрғын үйді қалпына келтіруге және салуға 251 миллиард теңге бағытталған. Сонымен қатар 39 білім беру нысаны су астында қалды. Оның 18-і ағымдағы жөндеуді, 11-і күрделі жөндеуді қажет етеді. Біз президенттің тапсырмасына сәйкес зардап шеккен азаматтардың талап тілегін орындаймыз. Су ресурстары министрі қарғын судың бір тамшысын қалтырмай қоймаға құйып қажетімізге жаратамыз деген сөзі есіңізде шығар. Бар екен ол су, ағыл тегіл аузы мұрнынан шығып жатқан көрінеді. Жалпы су қоймаларда 12,5 миллиард текше метр су жиналды. Бізде қазір үлкен 87 су қоймамыз бар, оның бәрі былай айтқанда 90%-дан жоғарыдан толып тұр. Ауыл шаруашылық саласына, өндіріс саласына пайдаланып отыр. Одан бөлек Каспий өзені, Каспий көлі мысалы. Біз оған 5 миллиард текше метрін астам суға су жібердік. Жуырда Қазгидромет еліміздің 5 өңірінде құрғақшылық болады деген болатын. Әлгі министрдің айтқан ағыл-тегіл мол суы қураған аймақты құтқара ала ма? Біз суды суармалы жерге береміз. Суармалы жерге. Суармалы жерде бүгінгі күні оңтүстік Қазақстан облысына айтып отырсыз ғой. Оңтүстік Қазақстан облысына жиналған су көлемі суармалы жерге өзінің кестеге сәйкес беруге ешқандай қауіп жоқ. Бірақ күн ысыған сайын, мысалы, суармайтын тәлімдік жерлер бар. Тәлімдік жерде рас, егер Қазгидромет сондай болжам беріп жатыр ма, ол болу мүмкін. Жалпы отырыстың жөні бөлік болды расында. Мұндай жиын жиі болса, мәжіліс пен үкімет бір мәмілеге келетін сияқты. Сауатты сұрақ, мардымды жауап. Өзіңіз жақсы білесіз, соңғы жылдары біз агроөнеркәсіп кешенін дамытамыз деп, оннан аса бағдарлама қабылдадық. Оның бірде біреуі соңына дейін дұрыс іске асқан жоқ, өкінішке қарай. Ақыры не болды? Мына түйедей әлеуеті бар аграрлық саладан түймедей нәтиже ала алмай отырмыз. Міне соған қарамастан мына аграрлық кешенді дамытамыз деп тағы да 5 жылдық ұлттық жоба қабылданды. Бірте-бірте үкіметтің өзінің мүддесі төмендеп, бірте-бірте қаржыландыру тоқталды. Ақырайығында жоғалту қалпыне ұшырады бағдарлама. Бірақ жүйелі нәтижесі болмаса да бір ұпайлы жетістіктер болды. Өздеріңізде көріп тұрсыңыз ғой, малдың тұқымы өзгерді, асыл тұқым көп қазіргі уақытта. Техника өзгерді. Бұдан бөлік бюджеттің атқарылу туралы біраз талқылау болды. Былтыр 489 миллиард теңге тиімсіз игерілген. Биыл ондайға жол бермейміз деп отыр шенділер. Санат Нұрбай, Еуразия, 1-арнасы.